Жаман. Енді ешкімнен жасырынбай, тығылмай жүре аласыздар ма бірге? Мен әлі жауап бермедім. Шешіп қойдыңыз ғой, иә? Сонымен қызды әлі білмейсіз, иә, жауабын көндірген жоқсыз, иә? Кеше отырып сөйлестік, өзім ішімдегі нәрселерді айттым. Ай, кеше жауабын біліп қойған сияқты. Потому что кешегі настроение. Қалайсыз, Нұрсұлтан? Жақсы, ассалаумағалейкум. Бүгін келіп жеткен айттарыңызбен шын жүректен құттықтаймыз. Айттан айға аман есен жетіп, еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Мен бір нәрсені түсінбедім. Мен де түсінбедім. Неге сіз Осы не деп? Енді сіз бірінші амандасып алсын деймін ғой халықпен. Қалайсыздар, амансыздар ма? Қосылайық жобасының құрметті көрермендер және тұрақты оқырмандары, амансыздар ма? Алмат, бүгін ұйқыңыз қанған шығар, иә? Қанды, от души. 2:15-ке дейін ұйықтадым ғой.